Алдар көсенің саудагерді алдауы. Бір саудагер жора жолдастарымен келе жатып, «Алдар жұрттың бәрін алдайды, бірақ мені алдай алмайды», – деп мақтанады. Осы кезде жолаушылар алдынан Алдар шыға келеді. Саудагер әлгі айтқанын растамақ болып: «Ей, Алдар көсе, алдағыш болсаң, сен мені алдашы», – дейді. Алдар көсе: «Әттеген ай, алдар қалтам үйде қалған еді, атыңызды бере тұрыңызшы, қалтамды дереу алып келейін, қалай алдайтынымды сонда көрерсіз», – дейді. «Жарайды, қалтаңды тез алып келе ғой», – деп саудагер түсіп, атын береді. Алдар атқа мініп жөнеп кетті. Саудагер Алдарды кешке шейін күтеді, келмеді. Достары саудагерді: «Міне, Алдар өзіңді жер соқтырған жоқ па?» – деп мазақтап күледі.